Ауыр атлетикадан спорт шебері Александра Аворнева бауыр еті баласын талай жылдар бойы аңсап келген. Жылдап күткен арманына жақын арада қол жеткіземін деп жүрген кезде ішінің қатты ауырған бірнеше рет сезген. Босану мерзімі жақындағанда дәрігерлерге қаралған, алайда олар тексеруден кейін үйіне қайтарыпты. Жүктілік мерзімі жобамен 10 ай болғанда толғақ қысып перзентханаға барғанда дәрігерлер ай толғақ деп тағы да қайтарып жіберген. Я думаю, ну боли, думаю, рас. Олар менде бәрі жақсы деп шығарып салды. Ешқандай уайымдаудың қажеті жоқ деп бірнеше рет айтты. Ал мен алғаш рет босанайын деп жүрім. Түсінесіздер ме? Ішімнің ауырғаннан ұйықтай алмайым, не тамақ жей алмайым деп шырылдап тұрып айттым. Олар үйге барып жылы суға түсіп, демалыңыз деп қайтарып жіберді. Дәрігерлердің нұсқауымен Александра үйіне оралып демалуға тырысқанмен одан жағдайы оңалмаған. Сол кезде ішіндегі баласы белсенді қимылдай бастаған. Алайда бір сәтте бәрі күрт тоқтаған. Жағдайдың дұрыс еместігін сезген әйел дәрігерге қайта барады. Бірақ ол кезде барлығы кеш болған. Себебі құрсағындағы бала шетінеп кеткен. Ложный, да, мнительные схватки, ложный. Сол жерде тұрған дәрігерлер маған балаңыз өліп қалды деді. Мен оларға бірнеше рет аурудың жиілегенін, қаралғанымды айттым. Оның үстіне менің жасым 34-те және зілтемір көтеріп жүргеннен кейін мені ауруханаға жатқызып бақылауға болатын еді ғой. Ақылаттылар болса, Александра Аворневаға құрсағындағы баланың неден шетінегенін айтпапты. Бар болғаны іштегі баланың өлімі инфекция салдарынан болуы мүмкін деп болжам жасапты. Алайда анық қанығын ашып айтпады дейді қайғыдан қан жұтып отырған әйелдің анасы. Бірақ тексеру кезінде бұл болжам да расталмапты. Орын алған жағдай бойынша полиция өкілдері де арызды қабылдамапты. Біз Абай ауданы бойынша полиция басқармасы бастығына бардық. Ол мен ақылдасуым керек және сіздерге көмектесе алмаймын деп шығарып салды. Кейін хабарласамыз дегендер міне екі апта болды, үштігілі жоқ болып кетті. Керек десеңіз, олар арызды қалай қабылдау керек екенін де білмеді. Ал екінші қалалық аурухана қызметкерлері дәрігерлердің кінәсі жоқ деп аттондарын ала қашып отыр. Барлық тексеру нәтижесіне ананың да баланың да өміріне қауіпті байқамадық деп отыр. Жүрек қағысы деген ұрықтың и доплерометрия ұрықтың іштегі пупавина дейміз ғой, кіндіктегі сосудтардың көрсеткіштері. Если ауытпалық ешбір өзгерістер болса, біз әйелдерді үйлеріне қайтармаймыз. Енді именно осы кісіде ондай көрсеткіштер болмағандықтан, жатуға көрсеткіші болмағандықтан мен ол кісіні үйіне қайтардым. Құрсағындағы баласынан айырылған әйел қалай болғанда да істің соңына дейін жетуді көздеп отыр. Егер әділ шешімге қол жеткізбесе, құзырлы органдарға шағым түсіруге білек сыбана кіріскен.